Астана экономикалық форумы аясында отандық кәсіпкерлер бірқатар шетелдік инвесторлармен келіссөз жүргізіп, жаңа жобаларды жүзеге асырмақ. Бұл туралы Қазақстан инвесторлар альянсының президенті Азаматхан Әміртаев мәлімдеді. Оның айтуынша, 9-шы рет ұйымдастырылып отырған ауқымды шара бизнесмендер үшін көптеген жаңа мүмкіндіктер береді. Шетелден шақырылған инвесторлар шетелдік экспорттармен кездесулер өтті. Мына өткен сессияларға қатыстық. Оның маған қызықтырған ол жаңағы Ұлы Жібек жолы проект жобасы. Бүгінгіні сол жобамен мен өзім нақты айналысып жатырмын. Соның арасында қазір бір үлкен жобалар жасап жатырмыз. Экономик форумның осы біз сияқты кәсіпкерлерге беретін мүмкіндік өте көп. Соны біз пайдаланып жатырмыз.